Бүгін қазақ елі саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алды. Енді Сталиннің солақай саясатының құрбандарын толық ақтау мәселелерімен айналысатын ғалымдар мен сарапшылар жабық архив материалдарына рұқсат алып, зерттеу жұмысына кірісетін болды. Айтулы күні құрбан болғандардың аруағына тағзым ету үшін Ақжол партиясының мүшелері шеру өткізіп, елорданың Сейфуллин және Әуезов көшелерін жүріп өтті. Қала орталығындағы ашаршылық құрбандарының монументіне және Алжир кешеніне барып, гүл шоқтарын қойды, дұға оқыды. Ғалымдардың айтуынша, ашаршылық құрбандары мен саяси қуғын-сүргінге ұшырағандар күнін екіге бөлу керек дейді. Екі зұламатты бір күнге белгілеп, оның қасіретін жеңілдетіп алып отырмыз дейді. Бүгін 1920-1950 жылдары солақай саясаттың құрбаны болып аштық тауқыметін тартқан бабаларымызды, жазықсыз жер құшқан арыстай тұлғаларымызды еске алып, рухына тағзым ету күні. Ең алдымен ақжолдықтар Нұр-Сұлтан қаласының орталығында орналасқан ашаршылық құрбандары монументіне шерумен жүріп барды. Бұл жерде зұлмат жылдардың құрбандарының аруағына тағзым етіп, одан әрі әйгілі Алжир лагеріне барды. Бұл жерде саяси қуғын-сүргінге ұшыраған алаштың әйелдері тұтқында болды. 18 мың әйелдің тағдыры осы лагерде тоғысқан. Халық жауының жұбайы деген қара жабылды. Сталинді қуғын-сүргін жылдарында қазақ зиялыларынан 70 мың адам ату жазасына кесілді. Еліміздің тарихында ерекше бір зұлмат ретінде оқиға сақталған. Біз әрине бәріміз кез-келген адам, кез-келген азамат өзінді Қазақстан азаматымын деп, қазақ елінің азаматымын деп есептесе, осы күні аза тұтып, бас иіп, осы жаппай қуғын сүргін құрбандарына, ашаршылықтың құрбандарына құран бағыштау керек деп есептеп отырмын. Тарихшылардың мәліметінше Қазақстанда ұлы нәубет жылдары аштықтан 3,5 миллионға жуық адам қаза болды. 1933 жылы халықтың 40 миллион бас малын тәркілеп алды. Малмен жан бағып отырған қазақтар барынан айырылды. Осылайша қазақ жерінде ашаршылық қолмен жасалды. Ғалымдар ашаршылық құрбандары мен саяси қуғын-сүргінге ұшырағандарды еске алу күнін екіге бөлу керек деп санайды. Екі зұлматты біріктіріп, оның қасіретін тым жеңілдетіп алдық дейді. Жаппай қуғын сүргін саясаты мен ашаршылық саясаты бұл кеңес үкіметінің қазақ халқына жасаған екі бөлек зұлымдығы. 1937 жылы 27-42 күні Мәскеуде осы Алаш Республикасының премьер-министрі Әлихан Бөкейхан мен Қазақ Кеңестік Республикасының Халық комиссарлар кеңесінің төрағасы Нығмет Нұрмақұлы екеуі бір күнде ату жазасынан кесіліп, Мәскеуде екеуі бір күнде атылып, Алаш Республикасының үкімет басшысы және Қазақ Кеңес Республикасы басшыларының бір күнде жерленуі сол қуғын сүргіннің зұлым көрінісі болар еді. Алайда қазақтың басына түскен ашаршылық жайында ондағы қырылып қалған миллиондаған адамның тағдыры туралы мәліметтер жоққа шығарылмағанымен, бұл қазаққа жасалған геноцид екені мойындалмай отыр. Тарихшылардың мәліметінше Сталиннің бұйрығымен қазақ жерін басқарған Голошокин коллективизацияның ең қатыгез жолын қолданған. Адам шығыны орын алды. 700 қазақ мектебі түгел жабылды. Қазақтар дінінен, мәдениетінен, тілінен айырылды. Енді ақордадан келіп жеткен ақпаратқа сүйенсек, саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау мәселелерімен айналысатын ғалымдар мен сарапшылар жабық архив материалдарына рұқсат алып зерттеу жұмысына кіріскен көрінеді. Аселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Ақмола облысынан.